Халел Досмухамедов атындағы Атырау университеті, гуманитарлық ғылымдар және өнер факультеті, журналистика мамандығының 3-ші курс студенттерімен Архон бағдарламасы бойынша оқуға шақырту мақсатында арнайы Түркия елінің Измир қаласындағы Еге университетінен келген профессор, доктор Айлин Госташпен кездесу өтті. Айлин Госташ әлемдік тенденциялар және олардың ықпалы тақырыбында лекция өткізді. Лекцияда миграция, экологиялық дағдарыс, теңсіздік және технологияның денсаулыққа әсері секілді өзекті мәселелер жан-жақты талқыланды. Студенттер де өз ойларын ортаға салып, ашық пікір алмасу болды. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Айлин Госташ, Түркиядағы профессор, доктор, Измирдің Еге университетінің ұстазымын. Журналистика және қоғаммен байланыс бөлімінде сабақ беремін. Атырау университетіне Орхон бағдарламасымен 3 аптаға дәріс айтуға келдім. Мақсатым осы түркі халықтарын бірлестіру және студенттерді оқуға шақыру. Егер де Еге университеті мен Атырау университеті әрі қарай жақсы байланыс орнатса, қуанар едім. Жанна Мақсұтқызы, Жанеке Астамбекқызы, Студентньюс. Халел Досмухамедов атындағы Атырау университеті, гуманитарлық ғылымдар және өнер факультеті студенттер арасында академиялық адалдық сағат аясында кездесу өтті. Кездесуде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметінің жетекшісі Шыңғыс Нұржанұлы мен әлеуметтік мәселелер және жастар саясаты жөніндегі проректор Ләйла Ерболатқызы студенттерге ақыл кеңесімен бөлісті. Бүгінгі ұйымдастырылған шара ол академиялық адалдық сағаты деп аталады. Ол академиялық адалдық сағат шеңберінде студенттермен кездесу мақсатымыз. Бұл студенттердің қазіргі таңда университетте сыбайлас жемқорлықтың қандай да бір болып жатқан жағдайлар бар ма? Болатса оның іштегі сұрақтар, жанайқайлары, мүмкін көкірегін тұрған сұрақтар болар. Бүгінгі өткізілген кездесу гуманитарлық ғылымдар және өнер факультетінің студенттеріне өткізілді. Жалпы осы университетіміздің бірқатар мәселелер көтеріліп, студенттер жеңіл өзінің ойларын айтып, көкейтесті сұрақтарына жауап алды. Жанна Мақсұтқызы, Жанерке Арыстанбекқызы, Студент Ньюс. Халел Досмұхамедов атындағы Атырау университетінде мемлекет және қоғам қайраткері, ағартушы ғалым Манаев Нұғыман Сәрсенұлының туғанына 130 жыл толуына орай Нұғыман Манаевтың тарихи тұлғасы және идеяларының заманауи келбеті өңірлік оқу-әдістемелік семинар өтті. Семинарға қатысқандар арасында ғалымның жиендері Раушан мен Роза Джангабаевалар және де шөбересі Мадина Манаева қатысты. Баяндамашылар арасында ауқымды мәселелер қозғалып, Нұғыман Манаевтың атқарған қызметі, өмір жолы мен шығармалар жайында баяндамалар тыңдалды. Шарада Қыр баласы қоғамдық қорының атынан профессор ғалымдарға, Нұғыман Манаевтың жиеніне және де Ғұбайдолла Бердиевтің шөбересі Бақыт Жұмахметке алаштану ғылымына сүбелі үлес қосқаны үшін алаш зиялысы медалі табыс етілді. Жиын соңында Нұғыман Манаевтың «Иман Ислам» кітабының тұсаукесері өткен болатын. Нұғыман Манаев Сәрсенұлы мемлекет және қоғам қайраткері, педагог, редактор, аудармашы, драматург, ағарту министрі болған өз кезеңінде небәрі 44 жасында репрессия құрбаны болған ұлт қайраткері. 30 жылда денсаулығына байланысты жұмысынан босатылады. Одан кейін ол кісі таза ғылыми шығармашылықпен айналысады, аудармашылықпен айналысады. Бұл кісі жаңағыдай Березовскийдің орыс жазушының еңбектерін аударады, Лениннің еңбектерін кітаптар шығаруға өзі редакторлық қызмет атқарады. Сонымен қатар оқулықтар жазады, және аударма мәселесінде үлкен мақалалар жазады. Шәңгерей Бөкейді 1933 жылы шығармалар жинағын тұңғыш құрастырған, ол кісі шәңгерей танудың алғы шебінде тұрған кісі. Нұғыман атамыздың 130 жылдық мерейтойына орай 2024 жылы Қыр баласы қоғамдық қоры Әлихан Бөкейхан Алаш ғылыми зерттеу институтының мақұлдауымен «Иман Ислам» шығармалар жинағы шығып отыр. Марат Сәнім, Кенжетай Нұрсамал, Студент Ньюс. Халел Досмұхамедов атындағы Атырау университетінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы күзгі мектеп шарасы өтті. Оған аталған білім ордасының оқытушы қызметкерлері мен студенттері қатысты. Сондай-ақ Атырау қаласы әкімінің орынбасары Нұржан Ермұханов сөз сөйледі. Айта кетейік, шара күзгі мектеп жобасы аясында өтіп отыр. Бізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бағытына өте
үлкен мән берілет. Жалпы біздің қызметіміз бен ғана емес, ол мемлекет органдармен де. Сондықтан да халық әкімдіктің мемлекет тапсырысы аясында осы адал азамат біз жастар арасындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы екі күндік күзгі мектепті ұйымдастырудамыз. Көрсетіп, студенттер бірқатар жемқорлыққа қарсы болып жатқан жаңашылдықтар, новеллалар бойынша білім алды, өздерінің ойларымен бөлісті, тағы да сұрақтар қойды, мен сұрақтар қойдым, олар өте жаңағы өздері ойларын жақсы айтып, белсенді түрде қатысып отты, менің жаңағы спикер ретінде көңілімнен шықты. Марат Сәнім, Кенжетай Нұрсамал, Студент Ньюс. Қоғамдық келісім және жалпы ұлттық бірлікті нығайтудағы рөлі. Осындай тақырыпта Атыраудағы Достық үйінде Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамдық құрылымдарының республикалық лекторы өтті. Мақсаты қоғамдық келісім мен ұлттық бірліктің қазақстандық моделін дәріптеу. Шараға ассамблеядан сайланған депутаттар, қазақ зиялылары, мәдениетті ғылым қайраткерлері және журналистер мен блогерлер қатысты. Мұндай дәрістің Атырауда өтуі тегін емес. Бүгінде мұнда 80-нен аса ұлт пен ұлыс өкілі тату тәтті тұрмыс кешуде. Олардың басын біріктірген 19 бірлестік жемісті жұмыс жасап келеді. Атырау облысы Қазақстан халқы ассамблеясының қоғамдық келісім достық үйін ұйымдастырумен лекторий өтті. Лекторияға Астана қаласынан келген ғалымдар, Алматыдан келген қонақтар және Атырау университетінің профессор оқытушылары қатысты. Бұл лекторий Қазақстандағы келісім мен бірлік күніне арналған, соған арнайы лекторий. Бұл лекторияда спикерлер Қазақстан Республикасындағы этносаралық, ұлттар дінаралық қатынастар, олардың маңызы мен ерекшелігі, олардың Қазақстан халқының тәуелсіздігі мен тұрақтылығы үшін ойнайтын рөлі, болашақтағы маңызы туралы әртүрлі тақырыптарда сөйледі. Дүниенің әр жерінде әртүрлі ұлтаралық қақтығыстар, тіпті қарулы қақтығыстар, конфликтілер әртүрлі жаңағы жағдайлар болып жатыр. Оны бәріміз де білеміз. Сондықтан елімізде осындай жағдайлардан қайталанбау үшін, еліміздегі тұрақтылықты сақтау үшін, ұлттар мен діндер арасындағы, жұртшылығымыздың арасындағы жаңағы тұрақты келісім мен бейбітшілікті сақтау үшін өте қажет шара деп ойлаймын. Марат Сәнім, Кенжетай Нұрсамал, Студент Ньюс.